балаларга 12 жаштан баштап көрүүгө уруксат берилген фильм. Сәлем, Гаухар. Сәлем. Мен саған хабарласып едім, кеттік пе? Иә, кеттік. Сұңқар. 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 Ай, Сұңқар. Ай, Сұңқар. Ой, жануармай. Сен қайда жүрсің, а? Сен мені әбден қорқыттың ғой. Ай, мен сені қамақ бетіп едім ғой. Қалай шығып кеттің сен, а? Жүр, ой. Жүр, қораға кірейік. Жүр. Жүр. Ай, бәрекелді. Ай, бәрекелді. Ай, жануармай. Өзінің келгенін қара. Жарайсың, Біржан. Жақсы үйреткен екенсің. Біржан Сұңқарына кетті ме? Иә. Мауқымын басы-басын жақында оқуына барады ғой. Е, оқысын, оқысын. Енді Сұңқарға өзім қарайын. Жұмысыңды қайтесің? Жұмысшылар бар ғой, солар істейді.
Рузия, сен кешіре көрінжіме, мен қатты кеттім. Айтпақшы, мұрагер мен Наршаға сыйлық апармаймын. А, оның дұрыс болар еді. Алло. А, Шәке, сәлеметсіз ба? Менің көлігіммен бармаймыз. Жарай, жақсы. Шәкен ғой. Ердосқа сонымен бірге барып келемін. Сұңқарды алып келесіңдер ме? Көрерміз. О! Айжан қызым. Ой, Айжаным келді ғой менің. Келе ғой, келе ғой, келе ғой. Ой, алтыным. Кел. Бәрі кел. Қалай, жағдай жақсы ма? Келе ғой, бұтамсың. Айжан, үйде телефон бар. Қабырласпадың ба? Шешеңе жақсылап тұрып, тамақ дайындап күтіп алатын едік, а? Рахмет, көке. Мен өстіп аяқ астынан келгенді ұнатам ғой. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Бүгін осында боласың ба? Жоқ, кешке таман кетем. Ертең жұмыс қой. Олай болса мені күт. Өзім апарып тастарым. Жоқ, көке, өзім кете берем. Тағы да автобуспен ғой. Шаршайсың ғой, қызым. Жоқ, қайтарға көлік бар. Бір танысым мен келген болатын. Ой, ол танысың. Осы біздің ауылдың боласың ба? Достар шығар? Иә, достарым ғой. Жарайды, олай басы мен жүрейін. Гүлзия, сен мұны қағаздарды жинастырып, бір жерге тығасың. Жақсы. Сау болыңыз, көке. Жақсы. Айжан, сен жай келдің бе? Жай келдім, апа. Шыны мен? Шын айтам, сізге не болды? Сен осы менен бір әсе жасырып жүрген жоқсың ба? Айтпақшы. Но сіздерге жаңа ыдыс аяқ. Онда бір жаңа киім кешек. Төрт жарымда ма? Мейлі ғана, төртте келіңізші жәрі. Жәрі, төртте келіңізші. О, Ердос аға, ассалам алейкум. Уалейкум салам, Біржан. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің, айналайын. Я, келіңдер. Ердос аға, танысып қойыңыз. Гаухар деген қыз, мектепті бірге бітірдік. А, бәрекелд. Бұрында бір келмеп бедіңдер. Я, келгеміз. Менің есімде. Біржанның қақпаның күшін сынайтын кезі ғой. Болғанда қақпан аға. Ердос аға, баяғын қозғап қайтасыз. Сұңқар қорада ма? Иә, қорада, қорада. Өзі сен сағынып қалған ау дейім. Алаңдап тұр ғой тіпті. Біз барып келейік. Жүр, Гаухар, Сұңқарды көресің. Не, Жамбылды өтетін бәйгеге мұна қасқан апармақшындар ма? Бұл дайын емес. Соны мен де байқап тұрмын, тұныс алуы да онша емес. Әліханға соны айтсам, осын дайындаңдар деп болмай жатыр ма? Ей, ойда. Әне өзі де келе жатыр. Сен қайда жүрсің? Бір жұмыстармен. Не, бәйгеге мұна қасқан апармақшысың ба сонда? Оған не болды? Бәй, көріп тұрсың ғой шырақ. Мұнаған жақсы дайындық керек. Енді дайында жүрміз ғой. Сен кейінгі кезде болмай жүрсің. Не, атпен айналысудан шаршадың ба? Жоқ. Енді сен неге кейінгі кезде бәйгелерден құралақан келіп жүрсің? Аттарыңды жаман емес. Күлен қымбат жылқы. Келесі бәйгін аламыз. Ей, мұна түріңмен сен келесі бәйгеден де құралақан қаласың ғой. Егер сен қаладағы
жұмысыңа қайта барғың келіп жүрсе, айт маған. Жылқымен өзім айналсам. Ондай ойым жоқ, көке. Өйс. Көрерміз. Нәби, ауыстыр жандағы атты. Міне, Гаухар, баяғыда сен көрген кішкентай қолын осы. Үлкен болып өз кетті ғой. Бір жанды алыстан таниды. Бұл бір екі күн бір жаққа кетіп болса, алаңдап көңіл күйде нашарлақ болады өлі. Рас па? Шынымен де жылқылардың бәрі сондай ма? Жылқылардың бәрі ондай емес. Жылқының бұндай қасиеті иесіне байланысты. Түсінікті. Демек, сұңқардың иесі жақсы адам болғаны ғой. Сен десең өзіне сұрақ қой. Ердосаға біз ат мініп біраз серуендеп келсек. Жарайды. Сұңқарды кім мінеді? Сұңқарды Гауһар мінеді. Ерттеп бір. Мен сен мінетін атты дайындайын. Жарайды. Сұңқар жуас қой, а? Білмеймін, сұрақ көрсеңші өзіңді. Қойшы, Біржан, мен шын сұрап тұрмын ғой. Жуас, жуас. Басын ұстай тұр. Қазір дүріп алып алайық. Жан жақтың бәрін көріп шығасың. Жарайды. Сұңқар. Таза ауа, табиғат. Қандай керемет. Иә. Біржан, саған көп рахмет. Тауда қыдыртып қайтқаныңа. Оқасы жоқ, Гауһар. Саған рахмет. Ана таудың жотасына шықсақ бола ма? Жүр, шығып келеміз. Кеттік. Жүр, Сұңқар. Есімі Азамат. Өзі Астанада жұмыс дейді. Әкешесі Алматыда тұрады. Сол жігіт әкеліп тастады ма? Иә, осы ауылда жұмыстары бар екен. Сосын дайын көлікпен келе салдым. Қалай былай, дұрыс адам ба? Дұрыс. Қайда таныстыңдар? Бір отырыста таныстық. Өзі жақсы адам сияқты. Сонда да байқа қызым, қазір неше түрлі адамдар бар ғой. Әрине, уайымдамаңыз. Ол сондай тәрбиелі мәдениетті сияқты. Жұмыстары біткенге апарып тастаймын деді. Байқауымша, ол жігіт сағындап қалған сияқты ғой. Білмеймін. Айтпақшы, бір жан қайда? Қайда болшы еді, Сұңқарың қасында. Гауһар шақыршы. Гауһар үйде жоқ. Қайда кетті? Білмеймін. Сен сонда әпкен қайда кеткенін білмейсің бе не? Білмеймін. Не білесің өзі? Мен бәрін білем. Не керек? Жүр, бұл бар шығын болды.
Ана жақта аттар көп екен. Гауһар, саған кешегі айтқан сөздерімді... Біржан, өтінем. Махаббат жайлы әңгіме айтпайықшы. Неге? Мен үшін ол әлі ерте. Мен махаббат жайлы ғашық болған соң айтқым келеді. Біз одан да оқуымызды ойлайық. Ал махаббат, ғашықтық деген сезімдер адамның бойынан ешқайда кетпейді. Саған Әлібек ұнайды ма? Жарайды, Біржан, үйге қайтайық. Ат мені біраз жер жүріп қайттық. Сүрегінге шақырғаның рахмет. Қап, мына Біржанның қырсығына Шәке, сен ренжіме. Сұңқарды көрсетіп алуым керек еді. Оның мен несін ренжиім? Ақыр келдік қой, кішкене күтейік. Қазір келіп қалу керек. Ердос, сен Біржан қайсаңшы. Сұңқарды бет алды міне бермесін. Бәке, Сұңқарды бәйге қосамын десеңіз, оны жиі-жиі мініп тұрған жақсы. Ердос дұрыс айтады. Оның ешқандай жамандығы жоқ. Оның үстіне сен апарып оны бір тар жерге қамақ қоймақсың ба? Иә, Сұңқардың осы жерде болғаны жақсы, бәке. Мынау тамаша жер ғой. Не деген кеңістік, не деген дала. Жалпы жылқы малы, әсіресе бәйге малы осындай кең жерде жүрген жақсы, бәке. Айтпақшы, мұрагер мен наршаға сыйлық алып келіп едім. Мынаны наршаға бер, қызықты жерлерді түсіріп жүрсің. О-о-о. Мына шапанды мұрагердің иығына өзің жап, үйіне барсам өзі жоқ. Рахмет, бәке. Әй, Батырхан, мүмкін күтпей-ақ жүре берейік? Әй, жүрелік. О, үйге жүрмедіңіздер ме? Жездекен кеқпаған екен бір қой сойып жіберейін. Сірнеңді кейін жерміз. Сен қойыңды кейінге қалдыр. Жақсы. Жарай, шақ, отыр бер. Сау болыңыз. Сау бол. Ердос, сен кешегі ренжіме. Мелкі дұрыс болмады. О, не дегеніңіз, еш ренжігем жоқ. Сұңқарды мен сіз бәйге қосылыңдар. Жарай ма? Жарайды. Сау бол. Жолдарыңыз болсын. Жақсы. Жақсы, айналайын. Жақсы, жолдарыңыз болсын. Тауға қар жауып қапты өзіме. Ассалам ағалекім, жігіттер. Уағалекім ассалам. Алиханға келдім. А? Алиханға. А, қаз келеді, қаз келеді. Науға жақтың жылқысы. Қайтесің оны. Шетелден алдырғамыз. Май басып кетті ғой. А? Біздің аттарының бәрі шетінен әдемі, шетінен тұлпар. Осы сендер шетелдің атын мақтайсыңдар. Өзімізде де ат бар ғой. Біздің аттар жылқы ғой. А, мыналар бар ғой, нағыз тұлпарлар. Біздің аттан да тұлпар шығады. Тек оны баға біл керек, баптай біл керек, інішек. Сен не, біреу сұрады ма не? Сен ей деме, байқап сөйле. Не? Сен не? Аттың жағдайы менен жақсы білем деп тұрсың ма не? Сен ақыл жүрдің ма не? Ей деме маған. Не істеп аласың ма? Не? Не? Алтық қой деме! Жіберші! Не болды? Алихан,
мынандай итке атты қалай баққызып жүрсің? Өзің байқап жүрсің, кім ит қызыр? Е, Наби. Алтай, қой деймін мен саған. Е? Не болды сендерге? А? Не болды? Жұмыстарыңды істемейсіңдер ме? Е, мұрагер, тоқта, қайда кеттің? Уәде не болды? Ештеңе болған жоқ. Алихан, арамызда ондай әңгіме болмай ақ қойсыншы, жарай ма? Малға қастандық жасау қолымнан келмейді екен. Мен ақшаңды. Ей, мұрагер! Е, оны? Немене қарайсың? Істей жұмысыңды. Демалып қайттық. Иә. Жақында байғы болса, Сұңқарды қосам, шақырсам келесің бе? Жоқ, мен енді оқуға дайындаламын. Мектептің кеші бар. Ертең бәріміз сонда жиналамыз, келесің бе? Көремін, егер уақытым болса. Жарайды, Біржан, неге кеттім? Көріскенше. Сау бол. Сау бол. Жақсылап қатайды. Ердосқа мен сәлемімді айттың ба? Ердосқа көре алмадым. Оқса жылқылары қарай кетіп қалды. Ей, бір жерде жүріп, біріңді бірің көрмедім дегендерің қызық екен. Сұңқарды көрсетейін деп, Шәкенді апарып едім, оның алдында ұятқа қалдырдыңдар. Атты мініп тауға кетіп қалыпсың. Кешегі қылығың анау. Сұңқарды бәйге қосайын деп едім, таба алмадым. Көке, ол бәйгіде Сұңқар шаба алмасын. Сен Ердостың айтқанын айтпа. Менің рұқсатымсыз бәйге қоспаңдар. Ұқтың ба? Жарайды. Қалаға қашан кетесің? Келесі аптада кетем. Айтпақшы, мұрагер мен Наршыға арнаған сыйлықтарыңды бердім. Рахмет сізге. О, Әлбек. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Мектепті бітіріп, оқуға дайындалып жатырсыңдар. Оқуға түсіп қойдық қой. Ағам бәрін реттеп қойған. Солай еді. Әлихан не істеп жүр? Білмеймін, алдында екі-үш күнде Жамбылда бәйге болады деген. Соған аттарын дайындап жатқан. Қай ауылда болады екен? Құнанбайғы бола ма? О жағын білмеймін. Біржан. О. Ердос қайт. Сұңқарды бәйге дайындасын. Мен апарып тастайсыз ба, мен бітіп қалдым. Такси бар ғой. Жетесің. Жарайды. Жарайды, мен жұмысқа кеттім. Ей, бұны ұсташы. Сен не, темір атқа көшкесің ба енді? Е, тағасын ауыстыру көрек. Сен қайдан жүрсің? Бір қызды мейрамханаға шақырған. Ал керек болса, онда не істейсің? Онда не істейсің? Қымбат тағам ішесің, әңгімелесесің. Цивилизация, бауырым, цивилизация. Дұрыс, дұрыс. Қалаға ақырында үйрене беру көрек. Гауқарды шақырды деп шошып кеттің ба? Не үшін шошып көрек оған? Қалдың әсеме, қайдағы мейрам қана? Ертен бәрі мектепке жиналамыз дейді, барасың ба? Бару көрек шоу. Қыздар апайға сыйлық аламыз деген. Сен барасың ба? Е, барамын. Біржан. О. Сенде Гауқарға жаңа телефон алып бергесің ба не? Е. Гауқар қайда кеткен? Хабарлассам, сөндірулі ғой телефоны. Үйінде ол.
Сен қайдан білесің? Біз екеуміз сауда қыдырып қайтқанбыз. Екеуің ғана ма не? Е? Екеуміз ғана. Жаяу апардың? Неге жаяу? Таксимен жеттік. Тауда біраз атпен серуендеп келдік. Сен маған түсінді айтып тұрған жоқсың ба? Қайдағы түс. Жарайды, мен қайттым ба. Кеттің бе? Кеттім, кеттім. Жарайды. Рахмет саған, Азамат. Оқашық. Кейде осылай үйге барып қайтуға ерінесің. Жұмыстан шыға алмайсың дегендей. Иә, жұмысқа бармасаң тағы болмайды. Дұрыс айтасың. Ертең жұмыстан кейін не істейсің? Оны неге сұрадың? Шыққаннан кейін бір отырып кішкене әңгімелесейік. Жақсы. Қуаныштымын. Асқа күтемін. Мұрагер? Ой, Мұрагер! Оо! Ассалам алейкум! Ереке! Уағалейкум салам! Қалайсыз? Ой, мұна түріңге, Мұрагер! Әндетіп, нені құрметін іштің? Ереке, менің сәл аз ғана ішкен қайдан байқақ қоясы осы, а? Қойларың қайда жатыр? Қой қорада. Қалай қорада? Ой, елдің малын қамақ қойып аштан өлтірейін дедің ба? Ереке, қой шығарамыз. Ашуланбаңызшы енді. Ой, сен шығарғанша кеш бататын болды ғой. Малды қырып алып тақырға отырып жүрме, байқа. Ереке, сіз тұрғанда мен неден қорқам? Ереке, бір жарты беріңізші өтінемін. Керек болып тұрдым. Мен тақырға отырғызбайын шығарсын. Ой, Мұрагер, сылқия тойып алыпсың ғой. Енді қайдағы бір жарты? А? Қайдағы бір жарты? Егер сен мұна тұрыңмен осылай ішіп жүретін болсаң, саған ешкім де көмектеспейді. Сіз маған көмектеспейсіз бе? Жоқ. Мен сізге көмектесер едім, Ереке. Мен сіздің жылқыңызды, баққаныңызды ұмытып қалған шығарсыз. Ей! Мұрагер, үйіңе бар. Мұна тұрыңмен аттан құлақ қалуың мүмкін. Қашаннан бері маған жаның ашып қалған. Үйіңе бар, үйіңе бар, Мұрагер. Ей! Сұңқардың көзін құрта салым керек еді. Ақыл айтқаннан басқа түк білмейді. Үйіңе бар малдайда. Үйіңе бар адам малдайда. Мына кірттің кішкентайы бар ма? Қас қарап көрейін. Жоқ болса біреуі ма? Өзімде бар. Түсінбедім.
Менде мындай кілттер көп. Онда не үшін сұрадың? Сұрау болмай ма не? Ей, бауырым, не керек саған? Ей, мен сенің бауырың емес. Жарайды, бауырым болмай қой. Кімсің сен? Кіммен келдің сен мен жерге? Қайтесің мұн? Бұдан бұлай Айжаның қасын жүруші болма, құтың ба? Сен кім боласың? Жігіті болам. Сен ба? Айбетпен мен сені атасы екенде қаппын. Сен не, маған қалжыңдайын дедің ба не? Ей, сен маған қалжыңдайын дедің ба не? Батылың жетпей ма? Терең дем ал жүр, түсінің ба? Мен саған бүгін 100 рет хабарластым ғой. Менің телефоным өшіп тұрған. Білем өшіп тұрған. Айжан, сенің ондай қылығың жоқ еді ғой. Әлде ана жаңа жігітің өтініш жасады ма? Қандай жігітті айтып тұрсың? Жаңа сені көлікпен әкеп саған. Алихан, сен мені аңдайтын болғансың ба? Иә, аңдайым. Керек десең жеке оққа барында боламын. Айжан, сен білесің ғой, мен сені жақсы көрем. Неге мен сонша қинай бересің? Анауым кім? Ол менің танысым. Айжан, маған тұрмысқа шықшы. Көкемді, інімді ойланбейсің. Жұмыс істеуің керек дейсің. Көрдім сені бүгін жұмыс істеп жүргеніңді. Сен не деп тұрсың, Алихан? Менің жұмысыма тиіспе. Сонда не? Осыған дейін маған айтып бергеннің барлығы өтірік болды ма не? Жоқ әлде ана жігіт менен артық па? Мен саған айтып тұрмын ғой. Ол жай ғана менің танысым. Ол танысың дені мұн жерінде көрмейтін боласың. Алихан, мен ерегеспей ақ қой. Мен сенімен ерегесіп тұрған жоқ, Майжан. Айжан, сен білесің ғой, мен сені жақсы көремін. Арғарай ештең айтпай қой. Ашығын айтсайшы енді. Алихан, маған енді хабарласпа. Айжан! Айжан! Сен ренжіме, Сұңқар. Енді 2-3 күн қатарынан қорада тұрасың. Жақында бәйгеге қатысасың ғой. Саған жақсылап демалып алып, күш жинап алу керек. Түсініп тұрсың ба? Ал мен жақында қалаға кетемін.
Осы сен қалаға мүмкін кетсем қайтеді, а? Көлік тұрағының бір шетінен кішкентай қора салып байлап қойдым. Сөйтіп бір жаңалыға шейін, келісесің бе? Қаланың көшесінде сені мініп алып сабаққа барам. Ей, сыңқыр, сенен саптым. Үсінмен келісесің бе? Онда дайындал, кетеміз қалаға. Бірақ ол жақта сен не жейсің? Жем шөп жоқ. Ә, балмұздақ жейсің. Салай ма? Әй, сыңқы. Біржан, аға, сен қашан келдің? 2 сағаттай болып қалды. Ерді саған көке айтады. Сұңқарды бәйге дайындаңдар деп. Дайында десе дайындаймыз. Сен анау сырттағы ер тоқымды ішке кіргізіп қойшы. Жаңбыр жауатын сияқты. Қазір. Сіз кеш келдіңіз ғой. Тұрыстық па? Ана бір үйірді таппай қалдым. Қараңғы түсіп кетті. Ертең ерте шығу керек. Онда мен де барайын сізбен. Жарайды. Сұңқар. Сөйтіп қалаға кетеміз екеуміз. Дайындал. Алло? Алло? Иә? Қашан? Қазір шығам. Шығам қазір. Аллах. Не болды ғой? Кәмшат апам ғой. Әкесі қайтыс болып кетті. Иманды болсын. Біржан, мен сол жаққа барып қайтайын. Сен көлікті дайында жарай ма?